Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде тіл сақшы. Бүгінгі бағдарламамызды өздеріңіз хабарласып айтқан қателіктерді түзетуге арнаймыз. Міне, алғашқысына да келіп жеттік, дүкен иесіне барып, жарнама екі тілде жазылуы керектігін айтайық. Облыс орталығындағы Жансүгіров пен Біржан Сал көшелерінің қиылысында орналасқан техника орталығының маңдайша жазуы тек орыс тілінде. Бұл Қазақстан Республикасының тіл және жарнама туралы заң талаптарына қайшы. Мұны жеке кәсіп иесі де білет, алайда өзі ұсынатын қызмет түрі туралы ақпаратты мемлекеттік тілде жазуға уақыт болмағанын айтып сылтауратты. Кәсіпкер бізге сұхбат беруден үзілді-кесілді бас тартқанымен қазақшаны қатырып қоюға уәде берді. Нысанымызға келесі болып мына жарнама ілікті. Строймарт дүкеніндегілер «Аввал цен, лави момент» дегенді бағаның төмендеуі сәттің саған жетуі деп қазақшылапты. Мұны мемлекеттік тілді шала білетін біреу атысты аудара салғаны бірден көрініп тұр. Қай жерде аудартыңыздар бұны істі? Бұны Қарағандыдан жіберді ғой, бізде шапкат ол. А, сіздердің сонда бас кеңселеріңіз Қарағандыда ғой, иә? Енді қайтесіздер бұны? Хорошо, қазір алып істемізді біз. Қазір сразу алып сөйлесіп. Абал цен. Бағаның төмендеді. Right. Баға төмендеді. Осы сәтті пайдалан. Лови момент. Осы сәтті пайдалан. Баға төмендеді, осы сәтті пайдалан. Перевод солай болу керек. Солай болу керек. Ал мына билбордты Қонаев көшесімен жүретіндердің бәрі білет. Бізге хабарласқан көрермендеріміздің дені осы көрнекі ақпараттағы қателікке шағымданды. Салауат сөзін дұрыс жаза алмаған қай мекеме екенін анықтаймыз. Аталмыш билбордтың иесін іздеп жастар спорт сарайы мен қалалық әкімшіліктегі дене шынықтыру және спорт бөліміне бардық. Бұл мекемедегілер әлеуметтік тақырыптағы көрнекі ақпаратқа тапсырыс бермегендіктерін айтты. Мән-жайды анықтауға Талдықорған қаласы әкімінің баспасөз қызметіне жүгіндік. Аталған билбордтағы қателікті Талдықорған қаласының әкімдігі байқады. Өз тарапымыздан айтарымыз, билбордтың жеке меншік, яғни жарнама агенттігіне тиесілі болып табылады. Қала әкімдігінің ұйғарымымен жалпы қаладағы билбордтар еш уақытта бос тұрмау керек. Сол себепті кейбір жарнама агенттіктер өздеріне тапсырыс түспеген жағдайда әлеуметтік тақырыптағы билбордтар іліп қояды. Қазіргі кезде аталған билбордтағы жарнама алынып тасталды, орнына түзу текстпен жарнама ілетін болады. Жібек жолы кафесіндегілердің «Проведи время вкусно» дегенді уақытыңды дәмдірек өткіздеп сөзбе-сөз аударып қойғаны қай қазақтың болсын зығырданын қайнатады. Жарнаманы Артем Кодактағылар жасапты. Есі мемлекеттік тілді білмегендіктен арнайы мамандарға жүгінген, алайда нәтижесі көңілгін жетпейді. У вас там реклама есет. Вкусно проведи время. Уақытыңды дәмдірек өткіз. Получается, у вас тут прямой перевод идет с русского языка на казахский. Надо сделать смысловой перевод. Хорошо. Ну, мы вот заказывали вот этот Артим Кодек по Арбату, по Биржансау, получается. Они это все переводят и подтверждают, утверждают, и потом только распечатывают. Там кто у вас, получается, подтверждает? Акимат подтверждает? Я не знаю, они сами куда-то звонят, им там переводят. Неправильно сделали перевод. Уақытыңды дәмдірек өткіз. Ну, прямой перевод. Вкусно проведи время. Ну, хорошо. Поменяем. В течение месяца, наверное. Біз көрнекі ақпарат тек көше жарнамалары ғана деп айтып жүрміз. Ал көрнекі ақпараттың көкесі күнделікті тұтынатын таварлар екенін ескере бермейміз. Мәселен, мынадай азық-түлікті күніне мыңдаған адам қолданып, қаптамадағы жазуды оқиды. Қазақшасы осал болса, амалсыз орысшасын қарайды. Мәселен, «Барские продукты» маркасымен сатылымда жүрген сүттің қаптамасында «Приятного аппетита»ның аудармасын «Асыңыз болсын» деп қойыпты. Сонда дәмді сөзі қайда түсіп қалды. Компанияның Алматы қаласындағы бөлімшесіне хат жолдап, қатені түзетулерін сұрадық.
Азық-түлік қаптамасындағы қателік мұнымен шектелмейді, тағамға қосатын дәмдеуішті дем қосар деп жүр. Ол қылықты айтып өндірушіге хабарласпақ болып едік, тауар сыртында байланыс нөмірлері көрсетілмеген. Шағымды Талдықорған қалалық тұтынушылар құқығын қорғау туралы басқармасына айттық. Мына тауардың атауы дұрыс емес, өзіне сәйкес келмейді. Дем қосар. Приправа. Приправа бізде дәмдеуіш болып бекітілген терминологияда. Ал өндірушіге айтып, шағым айтайық десек, мүлдем өндіруші туралы ақпарат көрсетілмеген тауар сыртында. Сондықтан сіздерге айтып келіп, шағым айтып, өндірушіні анықтап берсеңіздер, осыған бір шара қолдансаңыздар. Енді баршамызға белгілі, әрбір товар біздің Қазақстанға кірген кезде, импорттан кірген кезде, ол ортақ таможенный декларация тапсырады. Соған байланысты бекітілген маркировка бар. Сол маркировкада толықтай өндіруші, оның байланыс телефондары және де қандай құрамы түгелдей жазылу керек. Және де ол қазақ тілінде және де ресми орыс тілінде жазылу керек. Бұл жерде дегенмен қазақ тілінде жалпы былай құрамы жазылған екен, бірақ өндіруші туралы ақпарат шын мәнінде жоқ. Қабылдайсыздар ғой. Сіздің шағымыңыз заң бойынша 30 жұмыс күнде қаралады. Біздің мамандар орна шығу арқылы қарайды, анықтайды. Бұл товар нарыққа қалай келді, кім жеткізді, және де қандай себептерден бұндай ақаулар кетіп қалған туралы ақпарат толықтай алуға болады. Сонымен сіздерге жауабын береміз. Қазақта өмеге келген үндемей қалмайды деген мақал бар. Бұрындары көлемді жұмыстарды көпшілік болып бірігіп атқарған. Бұл дәстүр бүгінгі күнге дейін жалғасын тауып келеді. Әсіресе үйдің іргетасын қалағанда ағайын туған бірі қалмай жиналып жатады. Атадан балаға мирас болған осы егістің көне атауын жұртшылық көп біле бермейді. Қазақ халқы өте ұйымшыл болған. Мысалы, шөп шабатын кез, жер егетін кез, мал қоздайтын кез болған кезде, бүкіл жаңағы ағайын туыс дос-жаранның бәрін өмеге шақырған екен. Өмеге шақырып жатыр десе, жаңағы көбінесе мына ер азаматтар, жігіттер бірден білген, ол жерде, яғни бірігіп істі бітіріп тастау. Асар дегенде тура сондай ғой. Бірақ бұл кейіннен пайда болған, жаңа асар жасап жатыр дейді, ол да тура сол сияқты. Қайран тіл, қайран сөз, наданға қадірсіз. Абай Құнанбаев. Ұлттың тілі, сол ұлттың жаны, жан дүниесі. Ол жүректі соқтырып тұрған қан тамыры сияқты. Егер де қан тамыры жабылып қалса, жүректе соғуын тоқтатпай ма? Мұхтар Әуезов. Халықтың мәңгі ғұмыры оның тілінде. Әрбір тіл өзінің халқы үшін ұлы. Шыңғыс Айтматов. Жасында ұлт мектебінде дұрыстап оқыған адам ана тілінің заңын ұмытпай, бөтен тілдің сөздерін ана тілінің заңымен айтамын деп шатасады. Халел Досмұхамедұлы. Елімізді мекендеген өзге ұлт өкілдері мемлекеттік тілдің салмағын бағамдап меңгеруге бел буған. Солардың бірі Лаура Измаилова, татар ұлтының қызы Талдықорған қаласында өсіп өнді. Мектепті жоғарғы оқу орнын орысша бітірді. Бүгінде ішкі істер саласында жұмыс істейді. Бастапқыда іс қағаздар жүргізу үшін аудармашы жалдауға тура келгенін айтады. Сосын өзі қазақ тілін үйренуге ниет етіп, тіл оқыту орталығына барды. Осы орталықта мен 2 жыл қазақ тілін үйрендім. Әріптестермен тек қана қазақша сөйлеймін. Әрбір қағаздар тек қана қазақша жасаймын. Қазақ тілін білу әрбір Қазақстан Республикасының азаматының парызы. Сол үшін мен Қазақстанда тұрамын. Мен осы тілді білу менің парызым. Бүгінге осы, құрметті көрермендер, қазақ тілінің құқығын қорғау сіз бен бізге міндет. Кез келген жерде ана тіліміздің шұбарланғанын байқасаңыз, үнсіз қалмаңыз. Сонда ғана тіл тазалығы жолындағы күресіміз нәтижелі болмақ.